Маңғыстау облысында құбыр шығаратын зауыт салынады. Бүгін облыстық әкімдік пен Қазпетродрилинг компаниясы арасында ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Бүгінгі таңда аталған кәсіпорынға Қарақия ауданынан 70 гектар жер бөлінді. Толығырақ әріптесім Нұрлан Қуанышбай айтып береді. Жаңа меморандум Маңғыстау облысында жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ аймақтағы мұнай мекемелерінің қажеттіліктерін қанағаттандырады. Өйткені бүгінгі таңда қажет темір шетелден қымбат бағаға келеді. Ал халықаралық талаптарға сай салынатын құбыр өнімдерін шығаратын зауыт импортты толық қамтып, қосымша экспортқа да жол ашады. 40 пашол ішінде үлкен құбыр шығаратын зауытын салынып жатыр. 26 жыл ол аяқталады. Және де оған үлкен инвестиция жұмсалып жатыр, 530 миллиондай деген сияқты. Енді байқап отқан шығарсыз, бүкіл осы зауыттың салықтары, шығармашылықтардан бәрі осы жергілікті бюджетке үлкен манағы жәрдем көрсетеді деп есептеймін. Қазпетродрилинг компаниясы Қарағай ауданында шоғырланатын нысанның құрылыс барысында 400 уақытша, ал кәсіпорын іске қосылғанда 550 адам тұрақты табыспен қамтылады. Инвестордың айтуынша, жергілікті кадрлерге басымдық беріледі. Жоба құны шамамен 530 миллион ақш долларын құрайды. Жобаға шамамен 500 миллион доллар ақш долларынан астам құрайды. Теңгеге шақсақ, ол 240 миллиард теңге. Бүгінгі курспен есептегенде 240 миллиард теңге болып табылады. Болашақ зауыттың қуаттылығы бұл 250 мың тон құбыр өнімдері болады. Ол қандай өнімдер? Ол манағы насосный компрессорный трубы, обсадные трубы, линейный трубы деген болады. Именно осы мұнай газ саласында арналған. Алдағы уақытта жергілікті билік нысан аумағын қажетті инфрақұрылыммен қамтамасыз етеді. Ал жалпы зауыт 2026 жылдың бірінші жарты жылдығында қолданысқа беріледі деп жоспарланған. Сондай-ақ Қазпетродрилинг компаниясы Жаңаөзен қаласында да жаңа зауыт ашуға ниетті. Оған 17 миллиард теңге бөлген. Құрылысы келер жылдың соңында аяқталады деп жоспарланған. Нұрлан Қуанышбай, Мұхамеджат Қаманғыстау облысы, Атамекен Бизнес.